Строитель, короче, мына жаққа келді. Менде осы жерде не жұмыс? Бұл жай пляж, пляж ғой. Мен түсінбедім. Ха-ха, иә, мен түсіндім енді. Маған типа қайық жасап берсін деп тұр ғой. Жақсы, жасай берейін енді. Ух ты, әйтеуір бітірдім бұл қайықты. Енді осы қайықты дейтін жүзетін шығар енді ол адамдар, иә. Жақсы, не де болса жұмысымды бітірдім, ақшаны төлеу керек. Балтамды тастап, телефонымнан қарап көрейін. Опа, так, Каспийден бірдеңе аударып па? О, 100 000 аударыпты. Жақсы, мынандай кішкентай қайық үшін 100 000 аударды ма? Тупойлар, мен оған 5-ақ теңге аударамын ғой. Кеттім. Е, папа, мынаған мінейік, қайық. Жоқ, жүр, қуасың ба бұны? Мен ғой жалдаған, мен строительге осыны жасаттым ғой. Кеттік енді, давай, енді жайлап жүзе берсін. Ух ты, ух ты, ух ты, кеттік, кеттік, кеттік. Енді ұзақ жүреміз осылай. Әке, енді мынау сынып қалмаса, ұзақ жүреміз, әрине. Кеттік енді. Ох, е, мына өстіп серуендеп жүрейік та, анда санда болсын. Ей, күшті ғой мынау. Короче, достар, домалақ бастар, китайский томпақтар, короче, китайский томпақтар деген жаман естіледі. Короче, сіздермен болған мен, Ангел. Видеоны қарағандарыңызға рахмет сіздерге. Ой, өте керемет подписчиктер. Короче, енді арнама тіркеліп, лайк басып жіберіңдер, комментке жазып жіберіңдер, қандай темада былай видео түсірейін.